Болашаққа бағдар рухани жаңғыру. Елбасының бұл бағдарламалық мақаласын ассамблея өкілдері де талқылады. Достық үйінде өткен жиында қатысушылар өз ойларын ортаға салып, қазіргі заманда қалыптасып қалған қағидалардан арылу керектігін айтты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Ұлттық салт-дәстүрлеріміз, тіліміз бен музыкамыз, әдебиетіміз, жоралғыларымыз, бір сөзбен айтқанда ұлттық рухымыз бойымыздан мәңгі қалуға тиіс. Бұны елбасы екі күн бұрын жария етілген өз мақаласында атап өткен болатын. Ал бүгін дәл сол болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаланы талқылауға кіріскен ассамблея өкілдері өз пікірлерін білдіруде. Ойын ортаға салғандардың бірі қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің жетекші сарапшысы Сәлімхан Сәбитов. Оның айтуынша, еліміздің көркеюіне жастардың қосар үлесі зор. Ол үшін талпынып білім алу қажет. Қазіргі кезде жастар үш тілді білу керек. Себебі ағылшын тілін өздері білетіндер ол әлем тілі. Сол әлемде, әлем бойында жұмыс атқару үшін ол тіл өте маңызды. Бірақ бұған қарамасан біз өз тілімізді ұмытпауымыз керек. Қазақ тілін дамытып, қазақ тілін, қазақ халқының салт-дәстүрін сақтап, осы ұлттық бірлестікті идеясын жалғастыруымыз керек. Сондай-ақ мемлекет басшысы өз мақаласында әлем бізді қаралтынмен немесе сыртқы саясаттағы ірі бастамаларымызбен ғана емес, мәдени жетістіктерімізбен де тануы керек екендігін айтқан болатын. Бұл ретте теріске жері даңқты жерлестермен мақтан алады. Мәселен, Айыртау аудандағы Қарасай мен Ағынтай мемориалдық кешеніне келуші туристердің саны артуда. Бұл Қазақстанды, оның ішінде топырағы текті теріске жерін шетелдіктердің білетіндігін айқындайды. Сейчас за 25 лет. Біз 25 жылдың ішінде өзіміздің жаңа тарихымызды жаздық. Бұл аралықта тың тұлғалар пайда бола бастады. Сол себепті елбасы Қазақстандағы 100 жаңа есім, Қазақстанның қасиетті рухани құндылықтары немесе Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы мен туған жер бағдарламаларын қолға алуды ұсынғаны өте орынды деп ойлаймын. Себебі біз қазіргі жастарда жаңа жетістіктердің базасында тәрбиелеп, жаңа тұлғаларды үлгі етіп тәрбиелеуіміз қажет. Жиын барысында сөз алған қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің басшысы Әсемгүл Есқожа 21-ші ғасырдағы ұлттық санаға тоқталды. Ол тұрмыстық өмірде қалыптасып қалған қағидалардан арылып, жаңа дәуір өрдің жағымды жақтарын бойға сіңіру керектігін алға тартты. Озық 30 мемлекеттің қатарына кіру үшін әркім өзінің лайықты үлесін қосу қажеттігін де атап өтті. Бас қосқан жандар жиын соңында ел дамуын тежейтін түйткілді мәселелерді талқылап, оны шешу жолдарын қарастырып тарқасты. Рияд Шони, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.